Бас ақпаратқа арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Шпулақ ауылының маңынан күдікті екеу ұсталды. Екеу де қазақстандық, бірақ деструктивті діни бағытты ұстанған болуы мүмкін. Күдіктілерден діни кітаптар алынған. Қазір олардың экстремистік діни ұйымдарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Ал үлкен Алматы көлінің жанында көлікте отырған жеке куәлігі жоқ 5 адам ұсталды. Тексере келе олардан 12-ші калибрлы винчестер, бір травматикалық тапанша, қанжұққан пышақ және 600 000 теңге табылды. Артынша мегаполистегі дүрбелеңде қару-жарақ дүкенін тонағандар анықталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің хабарлауынша, кіші Дыхан елді мекенінде де бүлікке қатысқан 19 адам қолға түсті. Сонымен қатар Алматы және Талдықорған қалаларындағы бүлікке қатысты болуы мүмкін 184, шекара заңын бұзған 41 адам ұсталды. 13 суық қару, 185 дана оқ дәрі, 8 ұялы телефон, 900 000 теңгеге жуық ақша және 100 000 ақш доллары тәркіленді. Бір автокөлік ұрланған болып шықты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті 13 қаңтар күні де 26 күдікті және заңсыз қару сақтаған 5 ер адамның ұсталғанын хабарлайды. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бітімгерлері кешеден бері елден қайтып жатыр. Бүгінде Алматы әуежайынан ресейлік әскерилер аттанды. Қазір сол әуежайдан тілшіміз Жандос Айтпайұлы тікелей эфирге шығып тұр. Жандос, бітімгерлердің біразы кешеде қайтып кеткен еді. Бүгін соңғы легі ме, әлде елде әлі де әскерилер қалды ма? Иә, армысың Марал? Әлі соң емес екен. Бұл қазір жолға шыққалы отырған ұжымдық келісімшарт ұйымының бітімгерлері де тұқа ресейлік әскерилер қазір жолға шыққалы отыр. Яғни міне биыл 76 әскери ұшағымен қазір ғана міне көкке көтерілді. Жаңа осында әуежайға келген бетте санап үлгердік. Ресейлік 10-нан аса ұшақ тұр әлі, бірақ 19-ына дейін осылай кезең-кезеңімен көкке көтеріледі. Енді олардың не мақсатпен келгенін, не істегенін бұған дейін де айттық қой, қайталап жатуды қажет емес шығар. Қаладағы маңызды стратегиялық объектілерді күзетті дегенді айттық, кешендерді, міне өздерінің миссияларын толықтай орындағаннан кейін енді кезең-кезеңімен қайтып жатыр. Қазір міне тағы да бір алып лайнер көкке көтерілді. Иә, әскерилер еліне аман есен жетсін дейік, ал біздің елімізде тыныштық, бейбітшілік болсын. Марал? Ақпаратыңызға рахмет, Жандос. Тікелей эфирде болған әріптесім Жандос Айтпайұлы. Хабарымызды жалғастырамыз. Шымкенттегі дүрбелеңде 7,5 миллиард теңге шығын келген. Әсіресе мемлекеттік мекемелердің ғимараттары қираған. Оның ішінде қалалық әкімдік, көрме орталығы, Түркістан сарайы, театр, мәдениет басқармасы және балалар кітапханасы бар. Қалалық Нұр Отан партиясының ғимараты мен екі коммерциялық нысан да бүлінген. Бұл туралы арнайы комиссия мәлімдеді. Көрме орталығынан басқа нысандардың жұмыс режимі тоқтаған жоқ. Ал түгі қалма өртеніп кеткен көрме ғимаратының орнын күреп тастап, жаңасын салу мәселесі қарастырылып жатыр. Ол төрт ғимараттың бәрі жалпы осы біздің қаламыздың төрінде орналасқан, қала әкімшіліктің қасында болған соң ең бастысы осы нысандарға зиян тиген. Қазіргі таңда біздің эксперттердің санаған бойынша 4 миллиардқа дейін осы шамасында зиян келтіріп отыр. Оның ішінде тек қана ғимараттың сырты ғана емес, ішін емес, оның ішіндегі мынау жабдықтарымен бірге. Қасіретті қаңтар оқиғалары кезінде және төтенше жағдай енгізілгеннен кейін тәртіп бұзып бүлікке қатысқан 2000-ға жуық адам ұсталды. Енді қылмыс жасағандар заң бойынша жауапқа тартылады. Бұл туралы мемлекет басшысы Твиттердегі парақшасында жазды. Президент бас прокуратураға ұсталғандардың кінәсі қандай дәрежеде екенін анықтауды тапсырды. Жауаптылықты ауырлататын мән-жай болмаса, жазаны жеңілдету үшін шара қабылдаған жөн деп жазды Қасым-Жомарт Тоқаев. Ал бейбіт демонстрацияға қатысушылар қылмыстық жауапкершілікке тартылмауы керек. Мемлекет басшысының түбегейлі ұстанымы бейбіт жиналыстар мен митингілер заңға сәйкес өтуі қажет. Заңда мұндай жиындардың ескерту арқылы ғана өткізілетіні қарастырылған. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Берік Уәли митингілер мен жиналыстарды енді қалалардың орталық аудандарында өткізуге болатынын атап өтті. Бұл еліміздегі демократияны ілгерілетуге бағытталған маңызды қадам, дейді президент баспасөз хатшысы.
Талгорганда қақтығыс салдарынан жапа шеккен тұрғындарға тегін психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Онлайн режимде ұйымдастырылған шараны демеу психологиялық түзету дамыту орталығының мамандары жүргізеді. Халыққа 10 шақты азамат хабарласып, WhatsApp желісі арқылы тегін психологиялық кеңес алған. Олардың арасында қатты үрейленген жалғыз басты аналар, ет жақындарынан айырылған азаматтар, тіпті оққа ұшқан қарулас достарын ақтық сапарға шығарып салған отан қорғаушылар да хабарласып жатыр, дейді психологтер. Онлайн форматында болғандықтан уақытын алдын ала белгілейміз. 40 минуттай ол кісіні ешкім мазаламау керек. Және бізге толықтай сенім артқан кезде бұл сапалы қабылдау болып есептелінеді. Біз бақылап отырмыз. Телефон бәсеңдегенге шейін, еліміздегі жағдай жақсарғанға шейін көмектесуге дайынбыз. Елде соңғы уақытта такси қызметінің бағасына қатысты шағым көп. Еш жерде шекті бағасы қойылмайтын бұл қызметтің ақысын әркім өзі белгілеп жүрген рас. Кей тұрғындар жанармай бағасы реттеліп, газ екесе арзандаса да такси қызметінің әлі де қымбаттап тұрғанынан разы. Дегенмен Шахан кентінің таксопарктері бірлесіп, қызмет құнын 250 теңге көлемінде ұстап тұруға уағдаласты. Жергілікті билік осындай ұсыныс жасаған екен. Мұны таксопарктер құптап, бағаны кемі жарты жыл ұстап тұруға ықылас білдірді. Пандемияға дейін күніне 150 шақырту түсетін, кейін азайып қалған арас. Қазір елдегі жағдай салдардан бағаны ұстап тұруға уағдаластық, бірақ 250 теңгеден арзандату мүмкін емес. Себебі көлікті жөндеу керек, құятын бензинің бар дегендей. Сондықтан ең тиімді баға осы деп шешті. Қарағанды облысының Киікті ауылында аусыл дертінің ошағы табылды. Қазір жұқпалы дерт зертханалық сынама арқылы екі бастан анықталды. Мамандар аумақты дезинфекциялап жатыр. Атап өткен жөн, аусыл ірі қара ішіндегі аса қауіпті дерт. Тіпті ет, сүт арқылы адамға да жұғуы мүмкін. Омикрон елдегі эпидахуалды күрт нашарлатты. Мамандар бұл дерттің өте жылдам тарайтынын айтады. Жаңа вирустың таралуы дельта штамына қарағанда 5 есе жоғары. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрағасы Айжан Есмағамбетованың айтуынша, кешелі бері коронавирус жұқтыру шегі бұрын болмаған деңгейге жеткен. Бұл көрсеткіш әлі де арту қаупі барын айтты. Омикрон Қазақстанмен қатар әлем бойынша 149 елде тіркелген. Мамандар наурыз айында коронавирус жұқтыру шарықтау шегіне жетеді деп болжап отыр. Сондықтан сақтық ережелерін мықтап ұстану қажет. Дәрігерлер бұл аурудың ең тиімді емі вакциналу екенін айтады. Сондықтан Pfizer екпесін күтудің қажеті жоқ, елде бар екпелерді алған жөн. Шымкентте де эпидахуал нашарлады, оқушылар қашықтан оқитын болды. Шаһардың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері жаңа қаулы жариялады. Ондағы талаптар туралы тілшіміз Нұрсұлтан Мұхамеджаннан білейік. Шымкентте соңғы тәулікте 370 адам коронавирус жұқтырды. Індеттің таралуын тоқтату үшін карантиндік шектеулер созылды. Енді жоғары оқу орнының студенттері мен колледж шәкірттері аралас форматта оқиды. Яғни барлық дәрістер онлайн оқу форматында өткізіледі. Тек практикалық, семинарлық, зертханалық сабақ түрлері икемді кестеге сай дәстүрлі оқытылады. Ал түрлі үйірме мен қосымша сабақтарын өткізетін мекеме Шымкент жастарына ашық мобильдік қосымшасын пайдалану арқылы 10 адамға дейін қабылдай алады. Жаңа қаулыдағы шектеулерде кәсіпкерлік объектілеріне қатысты да өзгерістер бар. Қоғамдық тамақтану орындары тек жартылай толтырылса болады, бірақ бір үстелде 4 адамнан аспауы тиіс. Мемлекеттік органдар мен ұлттық компания және коммерциялық кеңсе қызметкерлерінің 70% қашықтықтан жұмыс істеу режиміне ауыстырылды. Енді ойын-сауық клубтары мен караоке, түнгі кештерге тыйым салынды. Мен онлайн оқығанды өзімше жаратпаймын. Себебі балалардың білімі өте төмендеп кетті деп ойлаймын. Себебі мен мұғалімдерден естідім, мен өзім Балықшыда тұрамын ауылда. Даже бірінші класстың балалары мысалы жарты жыл онлайн оқығаннан кейін кейбіреуі әріп те танымай қалады. Кезекпен қатысу керек қой енді. Ол басқа вариант жоқ болса не істейсің соған бағынасың ба? Бұл ауыр бөліп жатқаннан гөрі сол тыныш емес па? Үйде жүгірсін бала есік алды, шыныға береді солай да. Шектеулер қазіргі мынау індет тоқтағанша шектеулерге бойсынған дұрыс. Компьютерлік игротека болсын, жаңағыдай түнгі клуб болсын, кинотеатр болсын, барынша сақтап денсаулығымызды сақтаған жақсы қазір. Дұрыс, ол өзіміз үшін, өзіміздің еліміз үшін. Қазір Шымкентте коронавирустың таралуы өршіп, қызыл аймаққа енді. Денсаулық сақтау департаментінің мәліметінше 1,5 мыңға жуық науқас емделіп жатыр. Соңғы екі тәулікте 300-ден астам адам індет ілмегіне ілінді.
Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Австралия билігі әлемнің бірінші ракеткасы және үлкен дулыға турнирлерінің 20 дүркін жеңімпазы Новак Джоковичтің визасын екінші рет жойды. Осылайша спортшының ақтық чемпионатқа қатысатында мүмкіндігі болмай барады. Новак Джоковичтің визасын жою туралы шешімді Австралияның көші-қон істері жөніндегі министрі қабылдаған. Ол коронавирусқа қарсы вакцина салдырмаған спортшы қоғамға қауіп төндіреді деп мәлімдеді. Джоковичті депортациялау мәселесі әзірге белгісіз. Ол Австралияға ашық чемпионатқа қатысу үшін келген болатын. Бұл турнир 17 қаңтарда басталады. Сондықтан уақыт өте тығыз. If Novak is not welcoming, Новакқа қарсы болса, әуел бастан келме деп айту керек еді. Басында виза беріп, кейін қамауға алу әдейі құрылған бір тұзақ секілді. Олар оны шақырды, кейін тұзаққа түсірді. Джоковичке қатысты дау ол Австралияға ұшып келген 5 қаңтарда басталды. Негізі вакциналауды міндеттеуге қарсы спортшы медициналық анықтамасының көмегімен ел аумағына кіруге және чемпионатқа қатысуға рұқсат алған. Бірақ әуежайда оны шекарашылар қамауға алып, кейін визасының күшін жояды. Өйткені Джокович елге екпесіз кіру мүмкіндік беру құқығына дәлел келтіре алмаған. Сөйтіп ол мигранттарға арналған қонақ үйге жіберілді. Кейін бұл шешімге қарсы арыз беріліп, спортшы жаттығуға және жеребеге қатысуға рұқсат алды. Біз ешкімге кіне артпаймыз. Ақпарат қазір үнемі өзгеріп жатыр. Апта сайын ішкі істер орган, үкімет өкілдерімен сөйлесіп жатырмыз. Рас, барлық адам вакцина салдыру керек. Түпкілікті жағдайдың қалай болатынын қазір нақты айта алмаймыз. Кейін Джокович сауалнама қағазында Австралияға дейін ешбір елге бармадым деп көрсеткені әшкере болды. Ол Сербия мен Испанияға барған болып шықты. Сондай-ақ спортшы өткен жылдың аяғында ковидпен ауырып жүріп сұхбат бергені және бір журнал үшін фотосессияға түскенінде мойындап отыр. Дәурен Ақашұлы, Ернат Мелісұлы, хабар 24. Үшбұлақ ауылының маңынан күдікті екеу ұсталды. Екеу де қазақстандық, бірақ деструктивті діни бағытты ұстанған болуы мүмкін. Күдіктілерден діни кітаптар алынған. Қазір олардың экстремистік діни ұйымдарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Ал үлкен Алматы көлінің жанында көлікте отырған жеке куәлігі жоқ 5 адам ұсталды. Тексере келе олардан 12 калибрлі винчестер, бір травматикалық тапанша, қан жұққан пышақ және 600 мың теңге табылды. Артынша мегаполистегі дүрбелеңге қару жарақ дүкенін тонағандар анықталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің хабарлауынша, кіші Дехан елді мекенінде де бүлікке қатысқан 19 адам қолға түсті. Сонымен қатар Алматы және Талдықорған қалаларындағы бүлікке қатысы болуы мүмкін 184, шекара заңын бұзған 41 адам ұсталды. 13 суық қару, 185 дана оқ дәрі, 8 ұялы телефон, 900 мың теңгеге жуық ақша және 100 мың ақш доллары тәркіленді. Бір автокөлік ұрланған болып шықты. Ұлттық қауіпсіздік комитеті 13 қаңтар күні де 26 күдікті және заңсыз қару сақтаған 5 ер адамның ұсталғанын хабарлайды. Бүгіннен бастап тағы 2 өңірде төтенше жағдай режимі алынды. Ақмола мен Қостанай облыстарында дәл қазір таңғы 7-ден бастап төтенше жағдайдың күші жойылады. Айта кетейік, кеше кешкі сағат 6-дан бастап Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Түркістан облыстары мен Шымкент қаласында төтенше жағдай режимі тоқтатылды. Ал бұған дейін Батыс Қазақстан, Павлодар және Солтүстік Қазақстан өңірлерінде алынған болатын. Қасіретті қаңтар оқиғалары кезінде және төтенше жағдай енгізілгеннен кейін тәртіп бұзып бүлікке қатысқан 2000-ға жуық адам ұсталды. Енді қылмыс жасағандар заң бойынша жауапқа тартылады. Бұл туралы мемлекет басшысы Твиттердегі парақшасында жазды. Президент бас прокуратураға ұсталғандардың кінәсі қандай дәрежеде екенін анықтауды тапсырды. Жауаптылықты ауырлататын мән-жай болмаса, жазаны жеңілдету үшін шара қабылдаған жөн деп жазды Қасым-Жомарт Тоқаев. Ал бейбіт демонстрацияға қатысушылар қылмыстық жауапкершілікке тартылмауы керек. Мемлекет басшысының түбегейлі ұстанымы бейбіт жиналыстар мен митингілер заңға сәйкес өтуі қажет. Заңда мұндай жиындардың ескерту арқылы ғана өткізілетіні қарастырылған. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Берік Уәли митингілер мен жиналыстарды енді қалалардың орталық аудандарында өткізуге болатынын атап өтті. Бұл еліміздегі демократияны ілгерілетуге бағытталған маңызды адам, дейді президенттің баспасөз хатшысы.
Шымкенттегі дүрбелеңде 7,5 миллиард теңге шығын келген. Әсіресе мемлекеттік мекемелердің ғимараттары қыраған. Оның ішінде қалалық әкімдік, көрме орталығы, Түркістан сарайы, театры, мәдениет басқармасы және балалар кітапханасы бар. Қалалық Нұр Отан партиясының ғимараты мен екі коммерциялық нысанда бүлінген. Бұл туралы арнайы комиссия мәлімдеді. Көрме орталығынан басқа нысандардың жұмыс режимі тоқтаған жоқ. Ал түгі қалмай өртеніп кеткен көрме ғимаратының орнын күреп тастап, жаңасын салу мәселесі қарастырылып жатыр. Ол төрт ғимараттың бәрі жалпы осы біздің қаламыздың төрінде орналасқан қала әкімшіліктің қасында болған соң ең басы осы нысандарға зиян тиген. Қазіргі таңда біздің эксперттердің санаған бойынша 4 миллиардқа дейін осы шамасында зиян келтіріп отыр. Оның ішінде тек қана ғимараттың сырты ғана емес, ішін емес, оның ішіндегі мынау жабдықтармен бірге. Талдықорғанда қақтығыс салдарынан жапа шеккен тұрғындарға тегін психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Онлайн режимде ұйымдастырылған шараны демеу психологиялық түзету дамыту орталығының мамандары жүргізеді. Орталыққа 10 шақты азамат хабарласып, WhatsApp желісі арқылы тегін психологиялық кеңес алған. Олардың арасында қатты үрейленген жалғызбасты аналар, ет жақындарынан айырылған азаматтар, тіпті оққа ұшқан қарулас достарын ақтық сапарға шығарып салған отан қорғаушылар да хабарласып жатыр, дейді психологтар. Онлайн форматында болғандықтан уақытын алдын ала белгілейміз. 40 минуттай ол кісіні ешкім мазаламау керек. Және бізге толықтай сенім артқан кезде бұл сапалы қабылдау болып есептелінеді. Біз бақылап отырмыз. Телефон бәсеңдегенге шейін, еліміздегі жағдай жақсарғанға шейін көмектесуге дайынбыз. Елдегі төтенше жағдай кезінде теміржол бойында жұмыс көбейді. Қосымша билет кассалары жұмыс істейді. Ұлттық тасымалдау компаниясы қосымша жолаушылар пойыздарын іске қосты. Ал вокзалдар күшейтілген режимге көшті. Қазір жағдай тұрақталған, пойыздар қалыпты жүріп жатыр. Алматы вокзалының қызметкері Бекболат Ақпанов келеңсіздік басталған күннен бастап мұндағы жолаушылардың уақытпен санаспай жұмыс істегенін айтады. Кассирден бастап техникалық қызметкерлерге дейін күшейтілген тәртіпте еңбек еткен. Жұмысшылардың бәрін жинап, сабырлыққа келуді және де осы жағдай бойынша күшейтілген түрде жұмыс істеуін сұрадым. Жұмысшылар өз жұмыстарын міндеттерін жоғарғы деңгейде атқарды. Келген әрбір жолаушыға қажетті хабарламаларын бәрін бердік, пойыздардың бәрі уақытысымен жүрді. Жұмысшылар осы жерде жұмыстарын атқарды. Ал тәулік бойы жұмыс істеген теміржол қызметкерлеріне барлық жағдай жасалды. Демалатын орындар қарастырылып, уақытылы тамақ жеткізіліп тұрды. Тәртіпсіздік салдарынан 6 қаңтарда 25 жолаушы пойызы бірден тоқтады. Жүздеген адам станцияларда қалуға мәжбүр болды. Темір жолшылардың айтуынша сол кезде жергілікті тұрғындар қол үшін созып, тамақ жеткізіп тұрған. Ал келесі күні пойыздардың қозғалысы толығымен қалпына келтірілді. Сұраныстың артуына байланысты ұлттық тасымалдаушы қосымша жолаушылар пойыздарын іске қосты. Сол себепті билеттің жоқтығын көрмедік. Төтенше жағдай кезінде қатынайтын жолаушылар пойыздарына пайдаланылмаған жол жүру құжаттары үшін жолаушылар мерзіміне қарамастан пойыз жүрген күннен бастап 6 ай ішінде билет құнын толық қайтара алады. Елдегі келеңсіздікке қарамастан теміржол вокзалдарында билет кассалары тоқтаусыз жұмыс істеді. Ал 8 қаңтардан бастап түрлі бағытқа Алматыдан қосымша 16 пойыз шығарылды. Қазір жағдай тұрақталып, пойыздар қозғалысы қалпына келтірілді. Жолаушылар кесте бойынша жүріп жатыр. Айнұр Қуатқызы, хабар 24. Елде соңғы уақытта такси қызметінің бағасына қатысты шағым көп. Еш жерде шекті бағасы қойылмайтын бұл қызметтің ақысын әркім өзі белгілеп жүрген рас. Кей тұрғындар жанармай бағасы реттеліп, газ 2 есе арзандаса да такси қызметінің әлі де қымбаттап тұрғанынан разы. Дегенмен Шахан кентінің таксопарктері бірлесіп, қызмет құнын 250 теңге көлемінде ұстап тұруға уағдаласты. Жергілікті билік осындай ұсыныс жасаған екен. Мұны таксопарктер құптап, бағаны кемі жарты жыл ұстап тұруға ықылас білдіріп отыр. Люди смотрят за ценами, как... Пандемияға дейін күніне 150 шақырту түсетті. Кейін азайып қалған рас. Қазір елдегі жағдай салдарынан бағаны ұстап тұруға уағдаластық. Бірақ 250 теңгеден арзандату мүмкін емес. Себебі көлікті жөндеу керек, құятын бензинің бар дегендей. Сондықтан ең тиімді баға осы деп шешті.
Қарағанды облысының кейікті ауылында аусыл дертінің ошағы табылды. Қазір жұқпалы дерт зертханалық сынама арқылы екі бастан анықталды. Мамандар аумақты дезинфекциялап жатыр. Атап өткен жөн, аусыл ірі қара ішінде аса қауіпті дерт, тіпті ет сүт арқылы адамға да жұғуы мүмкін. Омикрон елдегі эпидахуалды күрт нашарлатты. Мамандар бұл дерттің өте жылдам тарайтынын айтады. Жаңа вирустың таралуы дельта штамына қарағанда 5 есе жоғары. Санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрағасы Айжан Исмағамбетованың айтуынша, кешелі бері коронавирус жұқтыру шегі бұрын болмаған деңгейге жеткен. Бұл көрсеткіш әлі де арту қаупі барын айтты. Омикрон Қазақстанмен қатар әлем бойынша 149 елде тіркелген. Мамандар наурыз айында коронавирус жұқтыру шарықтау шегіне жетеді деп болжап отыр. Сондықтан сақтық ережелерін мықтап ұстану қажет. Дәрігерлер бұл аурудың ең тиімді емі вакцина алу екенін айтады. Сондықтан Pfizer екпесін күтудің қажеті жоқ. Елде бар екпелерді алған жөн. Шымкентте де эпидахуал нашарлады. Оқушылары қашықтан оқитын болды. Шаһардың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы жарияланды. Ондағы талаптар туралы тілшіміз Нұрсұлтан Мұхамеджаннан білейік. Шымкентте соңғы тәулікте 370 адам коронавирус жұқтырды. Індеттің таралуын тоқтату үшін карантиндік шектеулер созылды. Енді жоғары оқу орнының студенттері мен колледж шәкірттері аралас форматта оқиды. Яғни барлық дәрістер онлайн оқу форматында өткізіледі. Тек практикалық, семинарлық, зертханалық сабақ түрлері икемді кестеге сай дәстүрлі оқытылады. Ал түрлі үйірме мен қосымша сабақтарын өткізетін мекеме Шымкент жастарына ашық мобильдік қосымшасын пайдалану арқылы 10 адамға дейін қабылдай алады. Жаңа қаулыдағы шектеулерде кәсіпкерлік объектілеріне қатысты да өзгерістер бар. Қоғамдық тамақтану орындары тек жартылай толтырылса болады, бірақ бір үстелде 4 адамнан аспауы тиіс. Мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар және коммерциялық кеңсе қызметкерлерінің 70% қашықтықтан жұмыс істеу режиміне ауыстырылды. Енді ойын-сауық клубтары мен караоке, түнгі кештерге тыйым салынды. Мен онлайн оқығанды өзімше жаратпаймын. Себебі балалардың білімі өте төмен деп кетті деп ойлаймын. Себебі мен мұғалімдерден естім, мен өзім Балықшыда тұрамын ауылда. Даже бірінші басым балалары, мысалы, жарты жыл онлайн оқығаннан кейін кейбіреуі әріпті танымай қалады. Кезекпен қатысу керек қой, ол басқа вариант жоқ болса не істейсің, соған бағынасың. Ол ауыр өліп жатқаннан гөрі сол тыныш емес па? Үйде жүгірсін бала есік алды. Шыныға береді солай да. Шектеулер қазіргі мынау індет тоқтағанша шектеулерге бойсынған дұрыс. Компьютерный игротека болсын, жаңағыдай түнгі клуб болсын, кинотеатр болсын, барынша сақтап, денсаулығын сақтаған жақсы қазір. Дұрыс, ол өзіміз үшін, өзіміздің еліміз үшін. Қазір Шымкентте коронавирустың таралуы өршіп, қызыл аймаққа енді. Денсаулық сақтау департаментінің мәліметінше 1,5 мыңға жуық науқас емделіп жатыр. Соңғы 2 тәулікте 300-ден астам адам індет ілмегіне ілінді. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Австралия билігі әлемнің бірінші ракеткасы және үлкен дулыға турнирлерінің 20 дүркін жеңімпазы Новак Джоковичтің визасын екінші рет жойды. Осылайша спортшының ашық чемпионатқа қатысатындай мүмкіндігі болмай барады. Новак Джоковичтің визасын жою туралы шешімді Австралияның көші-қон істері жөніндегі министрі қабылдаған. Ол коронавирусқа қарсы вакцина салдырмаған спортшы қоғамға қауіп төндіреді деп мәлімдеді. Джоковичті депортациялау мәселесі әзірге белгісіз. Ол Австралияға ашық чемпионатқа қатысу үшін келген болатын. Бұл турнир 17 қаңтарда басталады. Сондықтан уақыт өте тығыз. Новакқа қарсы болса, әуел бастан келме деп айту керек еді. Басында виза беріп, кейін қамауға алу әдей құрылған бір тұзақ секілді. Олар оны шақырды, кейін тұзаққа түсірді. Джоковичке қатысты дау ол Австралияға ұшып келген 5 қаңтарда басталды. Негізі вакциналауды міндеттеуге қарсы спортшы медициналық анықтамасының көмегімен ел аумағына кіруге және чемпионатқа қатысуға рұқсат алған. Бірақ әуежайда оны шекарашылар қамауға алып, кейін визасының күшін жояды. Өйткені Джокович елге екпесіз кіру мүмкіндік беру құқығына дәлел келтіре алмаған. Сөйтіп ол мигранттарға арналған қонақ үйге жіберілді. Кейін бұл шешімге қарсы арыз беріліп, спортшы жаттығуға және жеребеге қатысуға рұқсат алды.
Біз ешкімге кіне артпаймыз. Ақпарат қазір өнемі өзгеріп жатыр. Апта сайын ішкістер орган, үкімет өкілдерімен сөйлесіп жатырмыз. Рас барлығадан вакцина салдыру керек. Түпкілікті жағдайдың қалай болатын қазір нақты айталмаймыз. Кейін Джокович сауалнама қағазында Австралияға дейін ешбір елге бармадым деп көрсеткені әшкере болды. Ол Сербия мен Испанияға барған болып шықты. Сондай-ақ спортшы өткен жылдың аяғында ковидпен ауырып жүріп, сұхбат бергені және бір журнал үшін фотосессияға түскенінде мойындап отыр. Дәурен Ақашұлы, Ернат Мелісұлы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.